Ата-ана мен бала қарым-қатынасы қоғамдағы өзекті тақырыптардың бірі. Әсіресе ерекше бала тәрбиелеп отырған отбасылар мамандардың кеңесіне мұқтаж. Сондықтан бүгін Бақытты отбасы орталығының психологтары мектепке жол акциясы аясында ата-аналарға семинар өткізді. Семинарға ерекше балалардың әке-шешелері мен көпбалалы және халықтың әлеуметтік осал тобына жататын отбасылардың ата-аналары қатысты. Себебі осындай отбасыларда уақыт тапшылығынан, тұрмыстық мәселелер салдарынан баламен сырласуға, жақын қарым-қатынас қалыптастыруға уақыт болмайды. Мамандардың айтуынша, кішкене күнінде жылу сезінбеген балалар жасөспірім шақта ата-анасынан мүлде алшақтап кетеді. Сондықтан ата-аналардың балаға мына әрекеттерді жасағаны абзал. Бірегі психологиялық кеңес беріп айтып кететін болсам, ата-аналар күніне балдарыңызды 12 рет құшақтаңыздар, күнде жұмыстан келгеннен кейін балаларыңызбен бірге әңгіме айтыңыздар. 24-те 7 уақыт бөлмесеңіз де 5 минут уақыт жеткеніңіз жеткілікті. Психологтармен қатар отбасын қолдау орталығында логопедтер де жұмыс істейді. Бұл ерекше балаларға жасалған қолдау. Мамандар атқарған жұмыстың нәтижесі көріне бастады. Алима деген қызымыз тұтықпамен ауырып сөйлей алмайтын еді. Міне осы орталыққа бір жылдан бері былтырғы сентябрьден бері қатысып 6-7 ай ішінде өзін еркін сөйлеуге үйреніп, бүгінде ортаға шығып, тұтықпай сөздерін айтып және ортада ашылып ән айтуға үйренді. Одан кейінгі Жұпар деген қызымызды көріп отырсыздар, ол бала бізде синдром Даун диагнозымен келді. Қазірде ол бала лога массажын алып, психологтармен, логопедтермен жұмыс жасап, өзін осы ортаға біз бейімдеп, жарық өзінің бойындағы бар қасиетін көрсете білуге, бақытты сезінуге біздер шақырып, соған қолдау көрсетіп жатырмыз. Міне біз сол балалардың ата-аналарымен бірге жұмыс жасап, оларды әрдайым қолдауға біз дайын екенімізді, ол кісілермен бірге жұмыс жасайтынымызды білдіргіміз келеді. Балам Мұхтар Жұпар диагнозы синдром Дауны. Сол баламен осы орталыққа келіп жүргенімізге біраз болды. Сол логопед маманға, психолог маманға келеміз. Бүгінгі таңда осы Бақытты отбасы бірлестігі семинар тренинг өткізіп жатыр. Аналар мен балаларды басын қосып. Өте керемет қызықты болып жатыр балаларымызға да. Бұл жерде енді мен түсінігім бойынша бала мен ананың қарым-қатынасы қазіргі таңда енді балаларға көп көңіл бөлмейміз, телефонмен сөйтеді ғой. Сол жөнінде өзім біраз ақпарат алдым. Балаға қалай көңіл бөлу керек, қалай баламен жұмыс жасау керек, жаңа шектеуді де безберекесіз шектеу қоймау керек екен, дамыту жағынан көп жаңағы мән беру керек, сол жөнінде бізге мамандар айтты, алғысымыз шексіз. Бақытты отбасы орталығы Алтын Орда ауданындағы Анаға Тағзым ғимаратында орналасқан. Мекенжайы Тәуелсіздік даңғылы 9Б. Нұрбол Жауынбаев, Николай Зырбов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.